Қайырлы таң, құрметті көрермен. Официально бүгінгі ерекше айдарын ашық деп жариялаймын. Кеттік. Не мұшық кеттің? Қызар-қызар сұрақ қойсам бола ма? Сіздердің бір айға қанша ақша керек сіздер? Қалағандарыңыз киіп, қалағандарыңыз ішіп, жеп тұру үшін. Жігіттерім бар ма деп сұрадым. Айтар сөзім жоқ просто. Сәлеметсіздер ме? Сіздердің отбасыға қатысты бір сұрақ қойсам бола ма? Сіздің отбасының, сіздің отбасын толық қамтамасыз ету үшін ақшамен қанша ақша керек? Қазір таңда енді қиын ғой бәрі. 400-500 мың. 400 мың ба, 500 мың ба? 400 мың осы, 500 мың деген ма? Рахмет. Соң сұрайын деген ғой. Сұрадыңыз ба деді. Қоқтыма мен типа байқамаған адам сияқты тұра берейін. Жаныма жақында келген кезде барып сұрайын. Сәлеметсіз бе, бір сұрақ қойсам бола ма? Болмай қалды. Жарайды. Асықпай келе жатады да, тарап плюс деген қалай, ұялмай айтады. Кешіріңіз, бір сұрақ қойсам бола ма? Латын. Бұған да көндік. Біз неден өтпедік, Азамат? Бұдай өтіп кетер. Қиналмай бәрі қалаған алып, киіп, жеп жүру үшін. Давай, закрытый вопрос. Ай, осы қысына кіматты істейді ау деймін. Енді бәрі қымбаттаған, енді деті бір 1 миллион ақша керек болды. 1 миллион сіздерге де, жарайды, рахмет. Өзіңіз қанша ақша табасыз? Мен өзім бас, сонда бақ болады, жар ма? Болды ғой өнді, басқа не керек бұл кісілерге, қандай бақ. Сізге бір сұрақ қойсам ба сізге? Өтініш. Тез жүріп-жүріп қоя алам. Сіз еш қиналмай өмір сүруге айына қанша ақша кетеді? Есепте көрмедіңіз бе? Мысалы, қанша табасыз, сол жете ма? Иә. Жетеді. Толығырақ. Ну, смотря, затратына байланысты ғой. Иә. Болды ағай. Дым жауап бере алмайды екенсіз сұраққа. 350 мың. Есептеп қойдыңыз әрі. Соншақ табасыз ба? Еп. Рахмет, соң сұрайын деген бол. Өте қызық сұрақ, Риза? Риза деп қой, Азамат. Ризаға қыса кеттім просто. Саған қанша кетеді, баба? Ха? Саған қанша кетеді? Маған ба? Маған 350 мың маған да.